Жамбыл облыстық мұражайында Жамбыл баспасөзі кеше бүгін атты экспозициясы ашылды. Онда аймақтағы газет журналдар мен телеарнаның тарихынан сыр шертетін тың деректер көрумен назарына қойылған. Жаңадан ашылған экспозицияда күнделікті өмірде өңірдің тыныс-тіршілігінен қалын қарашаға ақпар беріп жүрген бұқаралық ақпарат құралдарының құрылу тарихын дамуы мен өрлеуін көруге болады. Мұражай қызметкерлері баспасөз туралы деректер жинауға бір жылдай уақыт кетті дейді. Мұнда әрбір басылым мен телеарнаның алғашқы ардагер журналистері жайлы мағлұмат бар. Тіпті сол кездегі телеарнада ең алғаш пайдаланылған диктофондар, машеткалар, камера мен таспаны да кездестіруге болады. Ал музей басшылығының айтуынша келушілер Жамбыл баспасөз туралы ақпарат алуы керек. Өйткені көпшілікке ақпаратты жеткізетін бұқаралық ақпарат құралдарының тарихын ардагер журналистері туралы біле бермейді. Олардың жан кешті еңбегін көрсету мақсатында осы экспозицияны аштық дейді. Осы келушілерге, облыс тұрғындарына, шетелден келушілерге өзіміздің өңірдің баспасөз туралы толық ақпарат беру. Осы мақсатта экспозиция ашылды. Облысымыздағы үш газет және бір телеарна туралы толық мағлұматтар алуға болады. Сондай-ақ музейге ақпаратты қолдау көрсетіп жүрген аймақтық бірқатар бұқаралық ақпарат құралдары марапатталды. Олардың қатарында Ақжол, Знамя Труда, Арай сынды ірі басылымдар болса, Әулетаның Айнасы, Жамбыл және 77 ТВ телеарналары да бар. Бұдан бөлек салтанатты шараның аясында келушілерге арнап бір күндік журналист гид акциясы ұйымдастырылды. Келбет Шәмші, Әділбек Самаликов.